Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен дәруменге өте бай, иммунитетті жақсы көтеретін салат әзірлейтін боламыз. Бізге керекті заттарымыз: зәйтүн майы, жүгері, қызылша, қызыл пияз, тұз, бұрыш. Алдымен қызылшамызды текше тәріздес етіп турап аламыз. Туралған қызылшамыздың үстіне 2 ас қасық зәйтүн майын құйып араластырамыз. Салатқа арналған 1 дана қызыл пиязымызды да текше тәріздес етіп турап қосамыз. Ең соңғы 3-ші затымыз жүгерімізді қосып, үстіне қалауларыңыз бойынша тұз, бұрыштарыңызды қосуға болады. Мен бұл жерде ас қасықтың 4-тен 1 бөлігімен тұз, бұрыш қосып, жақсылап араластырдым. Осымен небары 3 саттан тұратын, иммунитетті жақсы көтеретін салатымыз дайын. Дастарханға ұсынылатын тарелкамызға салып, осылай әсемдеп қоюларыңызға болады. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Нұржамал.